Қарағанды облысына жаңа әкім тағайындалды. Президент ұсынған Жеңіс Қасымбековтің кандидатурасын облыстық мәслихат депутаттары бір ауыздан қолдады. Жаңа басшыны таныстыруға арналған актив отырысына премьер-министр Асқар Маминнің өзі келген болатын. Толырақ Аян Алматұлы тарқатады. Күні кеше Ерлан Қошанов президент аппаратының басшысы қызметіне тағайындалған болатын. Араға күн салып өндірісті аймақтың жаңа әкімі белгілі болды. Енді Қошановтың креслосына премьер-министрдің орынбасары Жеңіс Қасымбек жайғаспақ. Бұрынғы көмекшісін жаңа әріптестермен таныстыру үшін Кеншілер қаласына үкімет басшысы Асқар Маминнің өзі ат басын бұрды. Мәслихат депутаттары жаңа әкімнің кандидатурасын бір ауыздан қолдаған соң сөз алған ендігі экс-әкім Ерлан Қошанов жұмыс деген уақытында қарағандылықтардың қолдауын сезінгенін айтып алғыс білдірді. Атқарылған іс көп, шешімін таппаған мәселе болса кешірім сұраймын деді Ерлан Жақанұлы. Мен рахметімді сіздерге айтамын, қымбатты жерлестерім, қарағандылықтар. Сіздермен бірге осы істеген уақытта мен әрқашан сіздердің қолдауларыңызды, қамқорлықтарыңызды сезіндім. Олар деген шешім істеуге тырыстық. Кейбір мәселелер шешілді, шешілмеген мәселе болса мен кешірім сұраймын. Жеңіс Қасымбек президент артқан сенімді ақтауға тырысамын деп отыр. Республика бойынша ең үлкен облысты басқаруға жинаған тәжірибесі мен білімі жетеріне сенімді. Сонымен қатар артылған жауапкершіліктің жүгі ауыр екенін де тілге тиек етті. Облыстық мәслихат депутаттарына мен кандидатурамды қолдаған үшін, дауыс бергендері үшін ризашылығымды айтқым келеді. Көп рахмет сіздерге. Мен үшін бұл үлкен бір мәртебе және үлкен бір табыс үшін біліп отырмын. Сондықтан халықтың әл ауқатын жақсарту және Қарағанды облысының экономикасын ары қарай дамыту үшін бар жігерімді саламын. Ерлан Қошанов, Жеңіс Қасымбек жаста болса индустрия саласында екпінді еңбек етіп, одан нәтиже шығара білген менеджер. Сондықтан индустриалды аймақтың алға жетілуге тәжірибесі жетеді дегенге сенімді екенін айтып, жаңа әкімге сәттілік тіледі. Аян Алматұлы, Берік Қошанов, Наталья Зайцева, 5-арна.